Баршаңызға қайырлы күн. Біз бүгін авадокты сәндеп, әрлеп үйренетін боламыз. Ол үшін бізге міндетті түрде қайшы керек болады. Одан кейін 2 және 1 нөмірлі ілмек қажет болады. Және авадоктың нобайы, қалпы десек болады, дайын түрі. Қарапайым дайын түрі қажет болады және жіп қажет болады. Олай болса, бастайық. Жалпы жұмыс барысында, тоқу барысында мен 2 нөмірлі ілмекті қолданатын боламын. Жұмысты алдымен кішкене тарқатып аламыз. Одан кейін жіптің ұшын айқастырып, осылай айқастырып, ілмегімізді ортасынан өткізіп, бір түйін жасап аламыз. Түйін жасадық. Бізге 4 жіп тоқу керек. 4 баған. Петля дейді ғой, 4 баған тоқуымыз керек. 1, 2, 3, 4. Енді ең алғашқы түйін түйілген бағанға ілмегімізді арасынан кіргіземіз. Мына жерге ілмегімізді кіргізіп, жұмыс жіпті өткізіп аламыз сол жерден өткіземіз және соңғы бағаннан өткізіп аламыз. Енді мына жердегі әр бағанға 2 бағаннан тоқимыз. 1, екінші баған, келесі екінші баған, 1, дәл сол жерге 2 рет тоқимыз ғой, сонда 2. Келесі үшіншісі бұл. Үшінші баған, 1, дәл бағанағы жерге 2 рет тоқимыз. Сонда 3. Бізде жалпы сонда 6 ұяшық, яғни баған 6 баған шығады. Енді айналдырып, мына жердегі әр бағанға бір-бірден тоқып шығамыз. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мінекей ең басындағы алғашқы бағанымыз. Сол жерге тоқимыз. 1, екінші баған. 2, без накида, жай ғана тоқып шығамыз. 2, 3. Менің ілмегім жай простой ілмек болғаннан кейін кішкене тоқу ыңғайсыз болып жатыр. 3, 4, 5, 6. Бұл бізде былай орналасады. Дәл осылай тағы да тоқып шығамыз.
яғни без накида, накидсіз, ешқандай қосусыз осылай айналдырып тоқи береміз. Мінекей мына жерде жалғанып тұр, демек мына жерден өтеміз. Мінекей қарасаңыздар, ақырын өзінің ұшы пайда болып келе жатыр. Осылай айналдырып тоқи бересіздер. Мынау жіптің ұшы қала берсін дәл осылай ішінде. Енді мына дайын ободоктың қалпын кигізіп көрсек болады. Мінекей бірдей мындай дәу болып тұрған жоқ, қысқа болып сыймай тұрған жоқ, дәл келіп тұр. Дәл осылай тек айналдырып ободоктың көлеміндей қылып тоқи беретін боламыз.
кигізейік. Енді бұны қалай бекітеміз? Ол үшін мінекей бірінші тағы да бір мына жерден бір рет аламыз және оны тоқымай екінші бағаннан тағы да біреу аламыз. Сонда үшеуін бірге тоқимыз. Келесі тағы да біреу, сонда 3 жіп болады сізде. Үшеуін тағы бірге тоқимыз. Келесі тағы да біреу, үшеу. Кесіп аламыз. Содан кейін мынау ұшын шығарып, енді жіптің ұшын жасырамыз.